Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен өте оңай дайындалатын, құрамына небәрі бір-ақ жұмыртқа кететін, миксерсіз дайындалатын және де таразымен өлшеуді қажет етпейтін өте оңай кекстің рецептімен бөлісетін боламын. Рецептіні міндетті түрде соңына дейін қарап, каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қойды ұмытпаңыздар. Ең алдымен бір таза ыдысымызға жұмыртқаны салып, оның үстінен бір шай кеседей етіп қантымызды саламыз. Қатты толтырмай салдым. Видеода қарасаңыздар, сол екеуін жақсылап венчикпен немесе вилканың көмегімен жақсылап қантымыз ерігенше араластырып аламыз. Бізде жұмыртқамыз кішкене ағарып, қантымыз еріген кезде дайын деген сөз. Біз барлық өнімдерімізді бір шай кеседен қосатын боламыз, яғни шай ішетін кесемен өлшеп қосамыз. Енді бір шай кесе қатты толтырмай сұйық майымызды құямыз және бір шай кесе сүтімізді құямыз және де осының барлығын жақсылап тағы да венчикпен араластырып аламыз. Өнімдеріміз бір-біріне жақсылап біріккенше жақсылап араластырып аламыз. Қыздар, бұл жерде ең бастысы барлық өнімдеріміз бөлме температурасында болғаны дұрыс, сол кезде жақсы көтеріледі. Ендігі кезекте бір шай кесе ұнымызға бір шай қасық қопсытқышымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Біз ұнды 2 шай кесе қосатын боламыз. Ұнымызды осылай жаймендеп, бетіне сеуіп қосыңыздар, барлығын бірден салып жібермеңіздер. Біз ұнды 2 шай кесе қостық. Енді осының барлығын жақсылап түйіршік қалмайтындай етіп араластырып аламыз. Бізде өте сондай қоймалжың, өзінің формасын кішкене ұстайтындай сұйықтау қамыр шығады. Жақсылап араластырып болғаннан соң біздің қамырымыз дайын. Мінекей, қарасаңыздар, біздің қамырымыздың сұйықтығы осындай болып шығады. Енді осы кезде пешімізді міндетті түрде алдын ала 180 градусқа қыздырып қоямыз. Содан соң арнайы кекс пісіретін формаларымызға осы қамырымызды бір ас қасықтан толтырып құйып шығамыз. Барлығына бірдей етіп бір ас қасық толтырып құйып шықтым. Қамырымызды бір ас қасықтан салып болғаннан соң, енді вареный сгущенка салатын боламыз. Арасына менде деп фирмасының вареный сгущенкасы, міндетті түрде өзінің формасын жақсы ұстайтын қоюлау вареный сгущенка алыңыздар. Барлығына жарты шай қасықтан бірдей етіп салып шығамыз. Содан соң тағы да бетіне бір ас қасық қамырдан құйып шығамыз барлығына. Бір ас қасық толтырып құйыңыздар барлығына. Менде осы қамырмен 14 дана кекс шықты. Енді алдын ала қызып тұрған пешімізге салып, кекстерімізді қызарғанша пісіріп аламыз. Пісу уақыты пешіңіздің түріне байланысты. Осымен біздің жылдам әзірленетін және оңай кекстеріміз пісіп шықты. Өте дәмді, сондықтан міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Рецептіні соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен болған Анаргүл. Рецепті ұнаса, міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, жанындағы қоңырау белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Сол кезде менің видеоларымды сіз бірінші болып көретін боласыз.